Бүгін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары мәресіне жетеді. Аспан астында ат ойнатып, желмен жарысқан жүйріктер, көкпар тартып, теңгелген шабандоздар, құралайды көзге атқан мергендерді, даланың сән салтанатын одан қалды қазақ дейтін, елдің дархан көңілін көрген туристер ақжарма тілегін төгіп жатыр. Солардың бірі көшпенділер ойындарына арнайы келген қатарлық Ахмет хан. Ол интернеттен Қазақстанда көшпенділер ойындары өтетінін біліп, арнайы билет сатып алған. Қазақ даласына табан тіреген қатарлық мейман елдің салт-дәстүріне, әдет-ғұрпына таңдай қағады. I'm so glad I got to make it. Бұрын соңды көшпенділер ойынын естіген емеспін. Өзім ел аралап қыдырғанды ұнатам. Интернеттен Қазақстанда ойын өтеді деген естіп, арнайы билет сатып алдым. Көшпенділер ойынын көріп таңғалып тұрмын. Ерекше сезімде болдым. Қазақ деген ел бар екенін білдім. Алғаш келіп тұрғандықтан таңданысымды жасыра алмай тұрмын.